егер сіз төмендегі доминодағы нүктелер санын есептесеңіз яғни осы жердегі нүктелер санын есептесеңіз бізде алпы шығады яғни алпыс үш нүкте шығады ол алты жақты домино сүйегіндегі нүктелер санынан 42 ге артық яғни ол 42 екіге артық деген сөз астын көрсетейік енді алты жақты домино сүйегінде неше нүкте бар осы сұраққа жауап беруіміз керек яғни бізде алты жақты домино сүйегінде неше нүкте бар енді бұл есепті тереңірек түсіну үшін мысалға алты жақты домино сүйегін көрсетейік мысалға бізге алты жақты домино сүйегі көрсетілген яғни бір жағында бір нүкте екінші жағында екі нүкте үшінші жағында үш нүкте және де солай жалғаса береді енді бұл есепті жалғастырсақ яғни бізге бұл жерде алты жақты домино сүйегінде неше нүкте бар екенін табу керек бұл жерде ен алдымен ойланатын сұрақ яғни берілген доминодағы нүктелер саны көп пе әлде артық па алты жақты домино сүйегіндегі нүктелер санынан осы сұраққа жауап беру үшін яғни бұл жердегі біз артық деген сөзге мән беруіміз керек алайда артық екен деп қосамын деп ойлау да дұрыс емес себебі есептің мағынасын түсінуге тырысу керек олай болса алты жақты домино сүйегіндегі нүктелер санын мысалға сұрақ белгісімен белгілейік оны сұрақ белгісімен көрсетейік енді осы алты жақты домино сүйегіндегі белгісіз нүктелер санына 42 санын қосқан кезде, яғни 42 санын қосайық, солай істейтін болсақ, бізде осы жерде көрсетілген доминодағы нүктелер саны, яғни 63 шығады, 63 ке тен деп жазамыз. Яғни, 6 жақты домино сүйегіндегі нүктелер санын табу үшін, біз 63 санынан 42 санын азайтуымыз қажет. Енді, 63 санынан 42 санын азайтайық. Яғни, 63 санынан 42 санын азайтатын болсақ, Ең алдымен бірліктен бірлікті азайтамыз. Яғни, 3 бірліктен 2 бірлікті азайтатын болсақ, бізде шығады бір бірлік. Ал ондықтар қатарында, яғни 6 ондықтан 4 ондық талсақ, 2 ондық шығады. Яғни, 21 саны шығады. Осыдан Яғни, алты жақты домино сүйегінде 21 нүкте бар деген сөз. Сол себепті біз 21 нүкте деп жазамыз. Яғни, алты жақты доминода 21 нүкте бар екенін таптық.